Шымкент қалалық арнайы сотында аташулы сыбайлас жемқорлықтың жай жапсары белгілі болды. Өткен жылдың қазан айында мәдениет басқармасы, мәдениет үйі концерттік ұйымының бас есепшілері және олармен сөз байласқан кәсіпкерлер айыпталды. Олар 600 миллион теңгеден астам қаржыны заңсыз иемденіп, қалтасына басқан үшін кінәлі деп танылды. Сот мәліметіне сүйенсе, карантин кезінде айыпталушылар болмаған концертті өтті деп хаттамаға тізген. Осы іске қатысы бар мәдениет басқармасының бас есепшісі мен бизнесмен 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал мәдениет үйі концерттік ұйымының есепшісі 8 жылға сотталды. Біз мәдениет басқармасының қызметкерлеріне қатысты ауқымды іс қарадық. Ұзаққа созылған отырыс болды. Кінәлі ретінде 6 адам тергелді. Оның үшеуінің кінәсіздігі анықталып, соттан босатылды. Мемлекетке келтірілген шығын көлемі 605 миллион теңге. Бұл 189-шы баптың 4-ші бөлігі болса да, бұл біздің юрисдикциямызға жатпайды. Бірақ пара берген үшін жаза қолданылды. Тағы да бір сыбайлас жемқорлықтың дауы өзге өңірден келген шенеулікке байланысты болды. Экс-мемлекеттік қызметкер Шымкентте ұсталып, алаяқтық және адамдарды пара беруге итермелеген үшін жазаға тартылды. Екінші іс, ол біздің қаланың мемлекеттік қызметкері емес, ол басқа облыстан келген, бірақ осы Шымкент қаласында құрықталды. Сондықтан істі біз қарадық. Күдікті басқарма басшысының орынбасары болып қызмет атқарған. Ол аса ірі көлемде алаяқтық жасап тұрғындарды пара беруге итермеледі деген айыппен сотталды.